Спорт жаңалықтарын әрмен қарай жалғастырсақ. Күні кеше Талас ауданының Ақкөл ауылында арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының мамандары мен қызмет алушылар арасында спорттың 10 түрінен жарыс өтті. Ондағы мақсат ауылды жерде бұқаралық спортты дамыту. 10 кезеңнен тұратын жарыста 5 адамнан құралған 4 команда өзара бақ сынасты. Қатысушылар кім жылдам епті болсаң озып көр, асық ату, ләңгі тебу, қол көресінді кезеңдер бойынша сынға түсті. Бұл шараның мақсаты бұқаралық спортты дамытып, ойын арқылы ептілік пен жылдамдықты арттыруды көздейді. Саудандық арналы әлеметтік қызметтер орталығы мекемесінде спорт денсаулық кепілі атты спорттық шара өтіп жатыр. Бұл шара бұқаралық спортты дамыту саясатын қолдау мақсатында осы қызметкерлер арасында, қызмет алушылар арасында ұйымдастырылып жатқан спорттық шара. Топтар арасындағы тартысты бәсекеге баға берген әділ қазылар алқасы мұндай бастамаға қолдау білдіріп, барлық өңірде жалғасын деген ұсыныстарын айтты. Себебі спорт адамды жақындастырады. Мына бүгін біздің Ақкөл ауылында үлкен шара өтіп жатыр. Мына спорт кешенінде мына 16 орталығының басшыларымен және қызметкерлер онымен ұйымдастырумен спорт денсаулық кепілі деген үлкен шара өтті. Спорт болғаннан кейін жеңіс болады. Мына осы шарада жеңген азаматшыларға алғысымызды айтамыз. Осындай шара өте берсін ауылымызда. Ал жеңімпаз команданың мүшесі Руслан Сәрсен жеңіл атлетикамен бала кезден айналысқан. Топпен бірге топ жарып бас жүлдені иеленген қатысушы жарысты ұйымдастырған жандарға алғысын жеткізді. Маған спорт өте ұнайды. Бірінші сыныптан бері жаттығу жасаймын. Жеңіл, ауыр атлетика және күрес сынды спорт түрлері ұнайды. Бүгінгі іс-шара маған қатынады жеңіске жеткендегі сезімінде ерекше. Сондай-ақ үздіктер қатарынан көрінген командалар арасында бірінші орынды Сұңқар, екінші орын Бірлік командасына бұйырса, үздік үштікті Достық командасы түйіндеді. Жеңімпаздарға кубок, марапаттау қағаздары мен арнайы сыйлықтар табысталды. Аяулы Мұхаметқали, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат, Талас ауданынан.